Курчатов қаласындағы мемлекеттік қызметші бюджет қаржысын тиімсіз жұмсаған. Аяқталмаған жұмыс үшін мердігердің шотына қаржы аударған. Мәселе мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департаменттегі әдеп кеңесінің кезекті отырысында қаралды. Курчатов қаласының тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық жолаушылар көлігі автомобиль жолдары құрылыс сәулет және қала құрылысы бөлімінің басшысына қатысты тәртіптік іс қозғалған. Ол мемлекеттік сатып алу туралы заң талаптарын бұзған. Осыған байланысты прокуратура заң бұзушылықтарына жол берген лауазымды тұлғаның тәртіптік жауапкершілігін шешуді ұсынды. Курчатовтағы бөлім басшысы 2023 жылдың соңында жеке кәсіпкермен сатып алу шартын жасап, жұмыс аяқталмағанына қарамастан бюджет қаржысын толығымен аударып жіберген. Шарттың алғашқы сомасы 1 990 000 теңгеден асады. Жұмыс мөлшерінің көбеюіне байланысты сома 3 миллион теңгеден артып, қосымша келісім жасалған. Алайда қалалық прокуратура тексергенде жұмыстар толық орындалмаған анықталды. Мемлекеттік қызмет департаменті қызметтік тексеру жүргізді. Нақты 100% істелмеген жұмыстар үшін орындаушылардың есеп шоттарына бюджет қаражатын аударып, іс жүзінде істелмеген жұмыстарды қабылдап алған анықталды. Курчатов қаласында работа по изготовлению и устройству раскола в городе Курчатов болып табылған. То есть бұл жадағы мал еккенге, жадағы малды сырғалағанға байланысты раскол орнатылған. Шарттың сомасы алғашында 1 миллион 990 мың 270 мың тенгені құраған. Бұдан әрі тараптар арасында қосымша келісім жасап, жұмыс мөлшерінің көбеюіне байланысты 3 миллион 287 230 теңгеге аталған жұмыстар қосымша келісім бойынша көбейген. Қалалық прокуратурамен тексеру жүргізу барысында 13 мамыр 2024 жылы аталған объектіле жұмыстар толық орындалмаған анықталған. Бөлім басшысы мердігердің есеп шотына 100% аяқталмаған жұмыс үшін қаражатты аудару себебін бюджет қаржысын игеру мақсатында жұмсағанын түсіндіріп, прокуратура анықтаған фактілермен келісетінін көрсеткен. Жиынға Курчатов қаласының әкімі де қатысты. Әдеп кеңесінің мүшесі Нариман Таушев бұл фактінің қаржыны тиімсіз жоспар лаудан туындап отырғанын жеткізді. Бұл біріншіден тиімсіз жоспарлау. Тиімсіз жоспарлау жылдың аяғында тиімсіз пайдалану. Соған әкеліп соқтырмады. Тиімсіз жұмыс жасағанның кесірінен осындай әртүрлі қателікке әкеліп соңына жетті. Кеңес отырысына прокуратураның өкілі Zoom платформасы арқылы қатысты және тәртіптік іс аясында кеңес мүшелері тарапынан туындаған бірқатар сұрақтарға жауап берді. Кеңес мүшелері материалдарды зерттеп, тараптардың кеңесте берген түсініктерін тыңдап, мемлекеттік қызметші Жолдахметтің мемлекеттік қызметтегі еңбек өкілін жетістіктерін ескере келе ескерту беру туралы шешімге келді. Жиында өзге де мәселелер қаралды. Нұрбол Садықова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.